бисмилл лсаля аейкум уа баракатух Урметті ағайын біз рияду солихи кітабын оқуды жағастырамыз. қарай жалғастырамыз Муттақин деген шархмен қоса осы тәуекел бабына қатысты соңғы хадистер тәуекел бабына қатысты оныншы хадис عن أنس رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أنس رضي الله عنه هذا جد كان خديث في الله صلى الله عليه وسلم بلا من قال يعني إذا خرج من بيته كم ديكم يعني يُنَشقى كان بلا بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله. يعني мағынасы ә, алланың атымен және де алла тағалаға тәуекел еттім ә, былай айтқанда ә, өзгерту де ауыстыру да сонымен қатар күш қуат та тек Аллах тағаламен аллах тағаланың жәрдемімен ғана болады деп айтатын болса у яғни өзгерту де ауыстыру ә, да күш қуат та аллах тағаланың жәрдемімен ғана болады деп осылай айтатын болса дейді оған мынандай бір дауыс ә, естіледі дейді былай деп айтылады дейді. дейдіяғни ә, сен тура жолға түстің ә, сен тура жолдасың сен саған барлық нәрсе жеткілікті болды саған ешнәрсе керек емес саған барлығы барлығ жеткілікті және де сен ә, былай айтқанда қауіпсіз жердесің сен былай айтқанда ә, қорғандасың ә, сен сақтасың сақталулысың деген мағынада осындай ә, сөз айтылады екен енді бұл хадис сонымен қатар шайтон» жалғастырадыжәне де шайтан одан алыстайды дейді енді бұл хадистен түсінетініміз дегеді қалай түсінеміз ол дегеніміз Ә, лә хауль деген жалпы ауыстыру өзгерту деген мағынада ә, енді бізде былай аударып атады да ғой көбінесе ә, яғни алла тағаладан басқа күш қуат жоқ деп аударып жатамыз бірақ негізі тікелей аудармасы оның хауль деген ауыстыру яғни күнәдан күнәдан көшу адам баласы күнә істеп жүруі мүмкін сол күнәдан жақсылыққа қарай көшу үшін ол кімнің қалауымен болады аллах тағаланың қалауымен ғана болады міне сондықтан лә хаулә ауыстыру жоқ және де күнәдан жақсылыққа қарай ауыстыратын ештеңе жоқ сосын уәл қуата және де күш қуат та жоқ күш қуат дегеніміз не бұл жерде күш қуат дегеніміз яғни аллах тағалаға құлшылық ғибадат жасауда қолданатын күш қуатымыз біз алла тағала күш қуат керек мысалы алла тағалға құлшылық қүш, жасау үшін біздің ерік жігеріміз керек мысалы таңертең таң, таң намазына тұрып намаз оқу ол да еркен адамның істей беретін тірлік емес қой ол үшін де біз сізге не керек ерік керек ерік жігер керек күш керек ол үшін де тұру үшін міне осы күшті дейді құлшылыққа арналған қуатты және де жамандықтан жақсылыққа қарай ауысуды ауысу тек қана алла тағаланың қалауымен ғана болады деген мағына екен да қуата илля уә деген сөздің мағынасы соны айтып жатыр осылай айтатын болса енді ә, бұл жерде оған айтылады дедік қой жаңағыдай ә, саған не худита ә, сен тура жолға түстің сен тура жолдасың ә, сосын уа куфита сен ә, саған барлық нәрсе жеткілікті болды сосын уа уқита сосын сен ә, былай айтқанда қауіпсіз жердесің сен қорғандасың деген сөз айтылады дедік оны енді ғалымдар айтқан осы сөзді аллаһ тағала айтады дейді енді ә, немесе ә, аллах тағала бір пештегі әмір береді дейді осы ә, нәрсені айт деп сөйтін сосын пеште айтады дейді міне осындай ә, ә, әртүрлі версиялар бар енді ары қарай уқита ә, дегені сақтандың былай айтқанда мына жерде біз ә, қауіпсіз болдың ол қауіпсіз болдың дегендегі деген мақсат не ә, барлық жамандықтан біз үйден шыққан кезде осы нәрсе осы жаңағы дұғаны айтатын болсақ бисмиллдейтін болсақ бізге не періште деген. сен ә, жаңа айтқанымыздай тура жолдасың саған барлық барлық нәрсе болды сен қауіпсізсің қауіпсіз жердесің былай айтқанда ә, бұл дегеніміз сен, сен барлық жаман атаулыдан қор, қорғандасың содан құтылудасың деген мағынада бүкіл сіз үйден шығасыз ә, аяқ бір бейнет болып мүмкін аяқ бір ә, авария басқа да нәрселер болуы мүмкін әртүрлі жаман атаулы нәрселер соның барлығынан иншалла алланың қалауымен аман боласыз сен дұғаны айтатын болсаңыз және де шайтан сол кезде адамнан алыстайды екен ойлаңызшы алыстап Сол ал, адам жүрген жерден шайтан қашады екен осы тұған айтатын болсаңыз сосын ә, сіздің жолыңыздан алыс жүреді екен да енді осы хадистен біз үшін пайда қандай пайда бар бірінші аллах тағалаға тәуекел етудің артықшылығы аллах тағала әрқашанда әр осы дұғаны айтып жүретін болсақ біз аллах тағалаға қараңыз аллаға, аллаға тәуекел еттім деп шығасыз да сүйден сол кезде аллаға тәуекел етудің ең үлкен артықшылығы бар екендігін осы жерден білуге болады өйткені барлық нәрседе барлық нәрсе алланың қалауымен ғана болады біз ешнәрсеге мен бітіп жүремін бүгін менің күнім сәтті болады мен қалағандай болады деп ешкім ойламайды сондықтан барлық алланың қолында сондықтан біз аллаға ғана тәуекел етеміз әрбір ісімізде сосын енді қараңыз және де сіз алла тағалаға ә, жалбарынған кезде тек қана сөзбен ғана емес іспен де жалбарынасыз яғни іспен де сөзбен де не аллах тағалаға жалбарынуымыз керек екен өйткені ә, осы нәрсе дейді осылай дұға етіп жалбарынып жүру әрқашанда ол барлық жаман атаулы нәрселерден қорған болып есептеледі барлық нәрседен сондықтан да әрқашанда мұсылман адамның аузынан дұға түспеу керек дұғада жүргеніміз дұрыс сосын ә, да үйден шыққан кезде жаңағы айтқан дұғаны айтып шығу ол мұстахаб жақсы көрген амалдан болып есептеледі ә, не үшін айтамыз оны өйткені бізге өзімізге қандай да бір жақсылықтар ә, жаман атаулдан аман болып әртүрлі өзімізге жақсылықтарды иелену ә, үшін осы дұғаны айтуымыз керек екен міне осы хадистен түсінетініміз осы енді келесі хадис нәнас ән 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 қал әнас радиау анхудан жеткен хадис Ә, былай дейді ол наби саллаллаху алейхи аламның дәуірінде екі бауыр болды дейді екі ағайынды інілі бауыр болды ә, ә, яғди, наби, ә, Сол екеуінің біреуі біреуі пайғамбарымыз салллаху келіп ілім алып жүретін еді дейді пайғамбар ламға келіп жүретін хадистер ә, жаттайтын қасында отырып уағыз тыңдайтын былай айтқанда көп уақытын пайғамбар ның қасында өткізетін еді Ал екінші ағасы болса бауыр болса ол әрқашанда қызметте болды дейді жұмыс жасайды кәсіппен айналысады енді білмеймін ғой қандай кәсіп екенін мысалы мысалы не ағаш ұстасы дейік мысалы ағашпен әртүрлі бұйымдар жасайды әйтеуір бір мамандықтың иесі әртүрлі жұмыстар жасап ақша табады сөйтіп жанағы кәсіп жасайтын бауыры пайғамбаралаға келеді ғой жаңа өзінің туған інісін інісіне шағымданып пайғамбар ама келеді айтады енді осылай мен бауырым әрқашанда сізге барып ілім алады әрқашанда құран оқиды мешіттен шықпайды ілім талап етіп жүр әрқашанда ал мен болсам жұмыс істеп жүрмін таңнан кешке дейін шаршап шалдығып қалай сол осы дұрыс емес қой деген сияқты енді пайғамбар аа келіп шағымданады неге жұмыс істемеймін ма ә, осы уақытқа осы уақытқа дейін жүремін ба оған қызмет қылып деген сияқты былай айтқанда оның енді тамағын ә, суын бәрін мен тауып, тауып беріп отырмын деп енді йтеді ғой бұлданады ғой нді пайғамбарм келіп сөйтіп сол кезде пайғамбар не недеп жауап берген білесіз ба пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам былай деп айтқан екен ләәл ләка бәлкім сен дейді бәлкім сен сол адам себепті ризыққа кенеліп жатқан шарсын, дейді көрдіңіз ба күтпеген жауап былай қарасаңыз иә қалай деп ойлайсыз ғой енді бұл хадисті термези термизи термезиден жеткен хадис бұл иснады сахих муслимнің шарты бойынша енді бұл хадистен жаңағы айтқанымыз алатын қандай пайда бар бірінші пайда кімде ә, кім ілім алу үшін барлық нәрседен тастап ілімге көңіл бөлсе және де ә, діннің үкімдерін үйренуге ә, мән берсе дейді және де алла тағаланың шариғатын сақтап қалу үшін үйреніп сол ілім жолында болса аллах тағала сол адам үшін жаңағы ілім талап етіп жүрген адам үшін аллах тағала басқа бір адамды қызметке тағайындап қояды қызметке тағайындап қояды яғни оның істерін жасайтын мысалы жұмыстарын жаңағы нәпақасын бәрін тауып беретін бір адамды тауып береді аллах тағала тағайындап қояды оның қажеттерін өтейтін аллах тағаланың құдіреті ғой өйткені аллаһ тағала өзінің ілім жолында жүрген құлының барлық қажеттерін өтеп қояды басқа адам арқылы ол ақиқат Ө, бізде ілім талап етіп медреседе оқып жүрген кезімізде әртүрлі нәрселер болады қиындықтар болады ілім жолында жүру оңай емес жалпы алла жолында әсіресе осы діни ілім жолында жүру оңай емес қиындықтар болады түрлі сынақтар болады Ә, адам өзі де ойлауы мүмкін қайтып кетсем бе үйге осы жерде енді өйткені ілім алу да оңай емес қой ә, бірден түсіне қоймайсың әр нәрсені жаттау керек таңнан кешке дейін оқу керек сол кезде негізі аллах тағала бүкіл сіздің проблемаңызды шешіп қояды сол жерде мысалы мен өз басымды алып қарайтын болсақ мен медресеге кеткен кезімде ә, үйде маған көмектесетін мен отбасыма көмектесетін інім ол кезде әлі кішкентай оқуда еді мектепте ә, ақша тауып былай айтқанда жұмыс істейтін ә, ата анама қолғабыс көрсететін ешкім болған жоқ ата анам жұмыс істеп жатыр мен енді оқу бітіріп жұмысқа түсіп ә, жұмысқа тұрып бір көмектүсе ма ә, деп үміттенген бірақ мен өзімде де Алла аллах тағаланың разылығы үшін ілім жолына кеттім да сол кезде кішкене аллаға тәуекел етіп кеттім енді аллах тағала өзі ризығын береді ғой деп сол кезде маған да медресе жүрген ойлар келетін әртүрлі осы медесені қойып ә, енді кейде түсінбей жатасың ғой оқыған кезде түсінбей жатасың кейбір нәрселерді жаттай алмай жатасыз сосын ойлайтынмын осы бәрін тастап босқа жүрмін мына сандалып ә, басқа достарым болсаменімен қатар оқып жатқан менмен қатар мем, мектеп бітірген класстастарым болса олар уже мектеп бітіріп университетін бітіріп қызмет қылып ақша тауып семья болып мен болсам әлі үйленген жоқпын әлі жаңағы жұмыс істеген жоқпын деп уайымдайтынмын да кәдімгідей сөйтіп не оқып жатқан оқуым да жоқ мына жақта ата анама көмектеспей жатырмын деп сөйтіп қатты қиналатын бірақ алланың қалауымен мен қалай медреседе жүрем үй ішінің жағдайы жақсы болады ғой әйтеуір ризық несібелері көбейіп отындар түсіп жатады жаңағыдай малға шөптер келіп жатады деген сияқты ауылда алланың қалауымен да мен қашан каникулды бітіріп ә, оқуды бітіріп каникулға барамын жаққа мен мен барсам білмеймін әйтеуір ақша жетіспей сондай болып кетеді керісінше үйде жүрсем мен сондай болады да ал қалай кетем алаң қалауымен жағдай қайта оңалады да көрдіңіз ба аллах тағала сіз кетсеңізде сіз өйткені сіз жай қыдырып курортқа кеткен жоқсыз ғой сіз санаторияда жатқан жоқсыз сіз, сіз біана лағып далада жүрген жоқсыз сіз алла разылығы үшін ілім ә, алуға шықтыңыз сол үшін аллах тағала сіздің орныңызға қызмет етіп қоятын басқа адамдарды тауып қояды алла тағала ол ешқандай шүбәсіз да керемет нәрсе да былай қарасаңыз жоқ шетелде оқыған жоқпын осы алматы қаласында әбу ханифа медресесінде оқыдым айтайын дегенім тіпті біздің де ризық несібемізді аллах тағала тауып қойды сол әртүрлі жағдай адамдар келіп көмектесіп бізге ризық несибемізді беріп отырды жалпы сондықтан алла жолында ілімге шығам деген адамға ешнәрсе тосқауыл болмау керек аллах тағала өзі жағдайын жасайды мен осы нәрсеге сену керек шынайы мұсылман болсақ пайғамбар алейсалам осы нәрсені айтып жотыр тіпті шағымданып келіп отырған жаңағы кәсіп етіп жүрген ағасына мен бауырым жұмыс істемейді ол болса сіздің қасыңыздан шықпайды мен жұмыс істеп жүрмін деп шағымданып келіп отырған жаңағы ағасына не деді пайғамбар бәлкім сенің сен сол жанағы бауырың себепті ризық алып жүрсің танып жүрсің деді да көрдіңіз ба сондықтан ә... әрине бос жүрсе жұмыс істеу керек ал бірақ ілім талап етіп жүрген адам болса оның ризығын аллах тағала өз кепілдігіне алады бір тағайын тағайындайды оған міне сондықтан да бұл жерден алатынымыз бізге өте бір үлкен пайда ол ілім талап етіп жүрген адамдарға көмектесу ілім талап етіп жүрген медреседе оқып жатқан университетте оқып жатқан әйтеуір дін жолында жүрген әсіресе дін жолында жүрген бауырларға ілім талап етіп жүргендерге көмектесетін болсақ ә, бізге алла тағала ризық несібемізді ашып қояды ризығымызды біздің кеңейтіп қояды керісінше ризық міндетті түрде ол ризығымызды кеңейтіп қояды сондықтан да ә, пайғамбар алам айтып жатыр ә, бәлкім сен сол себепті ризық ризық алып жүрген шығарсың дейді сондықтан ризығымыздың кеңейгенін қалаймыз ба медреседе оқып жатқан бауырларға көмектесіңіз шәкірттерге беріңіз иншалла олардың жағдайын жасаңыз ә, сондықтан ә, тағы да алатын пайда адамның не ә, ризығы ол тек бір адамның себебінен болуы мүмкін дейді шын ол жаңағы ол бір адамның себебінен болатын ол жаңағы ілім талап етіп жүрген адам сондықтан да ризық несиеңіздің кең болғанын қаласаңыз сіз ә, сондай бауырларымызға көмектесіңіз ә, енді осы жерден алатынымыз бұл да бұл хадис те тәуекелге қатысты ғой сондықтан да ә, тәуекел ете білу көрдіңіз ба ілім талап етіп жүрген адам да тәуекел ете білу керек мысалы аллаға шүкір ә, бізде барлық дүниелік істерімізді аллаға тәуекел еттік шама шарқымызша аллах тағала бізге ә, сабыр берді аллах тағала бізді медресені тәмамдап толықтай оқып шығуымызға мүмкіндік берді көрдіңіз ба нәтижесінде біз ілімді алып шықтық нәтижесінде ешқандай дүниеден де ашта қалып қойған жоқпыз ешкімнен де кем қалып қойған жоқпыз сондықтан аллаға тәуекел ете білу ол көптеген мүмкіндіктердің есігін ашады сізге сіз қорқып ә, тәуекел деген жалпы қазақша тәуекел дейді орысша риск деген риск деп те аударылады да риск ә, тәуекел ете білуіміз керек әр нәрсеге өйткені әрекет бізден нәтиже алла тағаладан сондықтан ә, қолынан келмейді анау нәрсе келмейді деген оның барлығы өтірік нәрсе оның барлығы оның барлығы болмайтын өтірік шайтаннан келетін азғырулар сондықтан біз іш берімеуіміз керек ә, пайғамбар салам айтады ғой хадисінде мағынасында келеді аллах тағала оптимист құлдарды жақсы дейді пессимист емес оптимист құлдарды жақсы деп келетін пайғамар хадисі бар яғни Әрғашанда жақсы ойда болады сондықтан да жақсы ойда болайық әрқашанда әрқашанда әр, әр нәрсеге болмайды мен қолымнан келмейді деп емес қолымнан келеді иншалла бұйырғанын көреміз деп тәуекел етіп қандай да болмасын істерге бастап кетуіміз керек иншалла сондықтан алла тағала баршамыздың тәуекелімізді бекем қылсын тәуекел құлдардың қатарынан қылсын иншалла алла тағала разы болсын